Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздерге панкреатит, яғни ұйқы безінің қабынуы жайлы ақпарат бермекшімін. Жалпы панкреатит ұйқы безінің қабынуы. Ұйқы безі асқазанның артқы бөлігінде және сол жаққа таман орналасқан. Негізі ұйқы безі екі түрлі қызмет атқарады. Біріншісі экзокринді, яғни ол ас қорытуға қатысады, яғни арнайы ферменттерді бөлу арқылы астың қорытылуына, сіңуіне қатысады. Екінші қызметі эндокринді, яғни ол инсулинді бөлу арқылы қандағы глюкозаны бақылап реттеп отырады. Панкреатиттің негізгі себептері алкогольді себептен де болады, тамақтанудың бұзылуынан да болады. Өйткені тамақтануды бұзған кезде ұйқы безге қатты күш түсіп, ол қабынады. Дәрі-дәрмектен де болуы мүмкін, аутоиммунды болуы мүмкін, және де инфекцияның салдарынан да болады. Жалпы панкреатит жедел және созылмалы болып екі топқа бөлінеді. Жедел фазасы кезде толғақ тәрізді, белдемше тәрізді ауру сезімі қатты болады бұл кезде. Құсу, лоқсу белгілері және де диарея, және де ол кейде іш қатуымен сипатталуы мүмкін. Сонымен қатар терінің сарғыштануымен де сипатталады. Жедел панкреатит кезде науқасты амбулаторлы түрде емдемейміз, оны стационарлы түрде хирургия бөлімшесіне жібереміз, яғни ол стационарда емделеді. Екіншісі созылмалы түрі. Созылмалы түрі бұл пациентте панкреатит бар, бірақ ол анда-санда шығып тұрады, яғни ол өршу сатысында болады. Яғни ол сол жақ қабырғаның ауырсыну сезімімен және де құсу, лоқсу, яғни ол көбіне диетаны бұзғаннан, майлы, қуырылған тамақтар жегеннен болады. Сондай тамақты жегенде осындай симптомдар пайда болып, өршу сатысы пайда болады. Яғни бұл кезде, созылмалы панкреатит кезде ұйқы безінің жайлап дистрофиясы бұзылады, яғни тіні деструкцияға ұшырайды. Созылмалы панкреатит не үшін қауіпті? Егер созылмалы панкреатит біраз жас кезде пайда болатын болса, үлкейген кезде ол ұйқы безінің рагіне дейін алып келуі мүмкін. Сондықтан да ұйқы безімізді уақытылы емдеуіміз қажет. Яғни осындай сізде симптом болатын болса, міндетті түрде поликлиникаңызға барып, тиісті ем шараларды алғаныңыз абзал. Панкреатиттің осындай симптомдары болған кезде пациентке ең бірінші УЗИ ұсынамыз, яғни ультрадыбысты зерттеуді. Ультрадыбысты зерттеу қауіпсіз әдістердің бірі болып табылады, яғни ол панкреатитті дер арада анықтап береді, яғни аш қарынға жүргізіледі. Одан кейін жалпы қан анализін тапсырасыз, ол кезде анализден қабыну, яғни лейкоциттерді жоғарылаған көруге болады, сояның жоғарылаған, нейтрофилдердің жоғарылаған, яғни қабыну процесін көруімізге болады. Ал биохимиялық анализден амилаза, яғни осы панкреатиттің ферментін көруімізге болады, яғни қандағы мөлшері жоғарылайды, амилаза ферменті. Одан кейін жалпы зәр анализін тапсырған кезде диастазаның мөлшерін көруімізге болады. Диастазада панкреатит болған кезде бөлінеді фермент болып табылады, яғни бұны зәр анализінен көреміз, яғни бұның саны жоғарылайды. Одан кейін капрограмма, яғни үлкен дәретті де тапсыруымызға болады. Бұл кезде қорытылмаған тағам қалдықтарын, ас қалдықтарын көруімізге болады, және де капрограммада үлкен дәрет майлы болады, яғни бұл тағамның қорытылмаған білдіреді. Міне осы әдістер арқылы панкреатитті анықтауға болады. Еміне келетін болсақ, емі суық қою, яғни эпигастрий тұсына. Екіншісі ол аштық болып табылады панкреатит кезде. Және де тамақтану бұл кезде диета ұсталынады, яғни өте майсыз тамақтар және де су ұсынылады. Және де ұйқы безіміз дем алу үшін арнайы ферментті препараттар беріледі, және панкреатин немесе крион сияқты ферменттік дәрілер беріледі. Және де жаңағы анализда лейкоцит жоғарылап қабыну процестерін көбейетін болсақ, міндетті түрде антибактериалды және антимикробты препараттарды қосамыз. Егер видео пайдалы болған болса, достарыңызбен бөлісіп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз.